Азияның шығысындағы елдерде күн ысып кетті. Аптап ыстық Оңтүстік Корея, Жапония мен Қытай елдерінде сезіліп отыр. Жапонияда сынап бағанасы 35 градусты көрсетіп тұр. Мұндай ауа райынан елде 96 адам қайтыс болған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 4 есе көп. Ал Оңтүстік Кореяда ыстықтан 29 адам қайтыс болып, 2000-нан астам тұрғын ауруханада жатыр. Ел астанасы Сеулде ауа температурасы 38 градусқа жоғарылады. Мұндай ыстық елде 1907 жылдан бері болмаған. Осыған ұқсас ауа райы Қытай астанасы Бейжіңде де сақталды.